Шежирелі шахар шырайланбақ. Қаладағы көне Тараз тарихи мәдени кешенінде қалпына келтіру жұмыстары қызу жүріп жатыр. Енді Тараз тұрғындары төл тарихтан сыр шертетін аспан асты мұражайын тамашалай ала. Еске салайық, тарихи қалашы осыдан бірер жыл бұрын қазба жұмыстары нәтижесінде табылған болатын. Қазір әмбебап тарихи мекенге айналды. Көненің керуен сарайы, монша, жалпы аумағы 6 гектарды құрайтын көшелер кешен аумағында орналасқан. Ал бүгін оның жарты бөлігі қайта қалпына келтірілді. Толығырақ әріптесім Нұрлан Асқар сабақтайды. Қазба жұмыстар нәтижесінде 10-12 ғасырдың моншасы, керуен сарай, батыс және шығыс қақпалар, бақылау қабырғаларына қайта қалпына келтіру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Жұмыс тыңғылықты. Қазірдің өзіне сауда кешені толығымен бітті. Сондай ақ аспан асты мұражайының жоғарыдан тамашалайтын аспалы көпірлерге басты назар аударылып жатыр. Бұл туристерге қолайлы болу үшін соғылып жатыр. Уже третий год параллельно, благодаря Министерству культуры выделяем. Міне үш жыл болды. Мәдени мұра бағдарламасы аясында Мәдениет министрлігі жыл сайын қаражат бөліп келе жатыр. Енді кезең-кезең бойынша жоспарға сәйкес жүйелі жұмыс істеп келеміз. Қазір туристерге ыңғайлы аралау, тамашалау қажеттіліктерін өтеп жатырмыз. Бүгінде мұндағы археологтар жеткен жетістігі аз емес. Мәселен, қазба жұмыстары нәтижесінде 40 мыңнан астам көне жәдігер, орта ғасыр медресесі, 9-шы ғасырға жататын мешіт және тағы да басқа маңызды қала қирандылар табылған. Көлемі үлкен жәдігерлер арнайы шишамен қапталса, кішкене бөлшектері кешен маңындағы мұражайға өткізілуде. Кермелер, навестермен жабылынып, жаңағы экспозициялық жұмыстар жүруде. Соның екінші, яғни оңтүстік қақпасы бүгінгі күнде қайта жасалып, соға дейінгі бағыт алған керуен сарай бүгінгі күнде жасалынып, яғни қолданысқа, елдің игілігіне пайдалануға беруге дайын тұр деп айталамыз. Және оның да төбесі осындай сіздер көріп тұрған навеспен, яғни шатырлармен жабылынатын болады. Археологтардың айтуынша, қалпына келтіру жұмыстарының толық тәмамдалатын мерзімі белгісіз. Алайда бірнеше айдан соң толық қолданысқа беріледі деп отыр. Нәтижесінде төл тарихты айшықтайтын әмбебап кешен қала және шетелдік меймандарға ұсынылмақ. Нұрлан Асқар, Шыңғысхан Кеңесхан, 7-7 News.